Видеоның басында достар сендерге мен досым каналын ұсынамын. Давайте достар каналына кіріп соңғы видеосын көріп кетейік. Және давайте достар Флексиден келдім деп жазып кетейік. Не, короче, Рунин KZ дейтін арна мен сияқты подписаться істеп және де колокольчик басып кетейік. Енді достар, енді осымен осы баламен енді достар көп видео шығатын болады. Сондықтан бәріміз каналына кіріп жазылып кетейік, активін көтеріп тастайық. Ал ендеше видео. Бәріңе сәлем достар, сендермен бүгін мен Флекси. Қалайсыңдар достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, көргендеріңдей бүгін мен Рунинға, яғни, короче, Херобрин болып пранк жасайтын боламын достар. Енді бүгінгі видео өте қызық болады деген ойдамын достар. Сондықтан қазірден бастап каналға жазылып, лайк басып отырайық. Енді осындай Херобриннің керемет скинін тағып алдым. Енді көріп тұрғандарыңдай көздері аппақ. Енді Херобринді өздерің де былай танитын шығарсыңдар. Так, қазір енді міне Руниннің ауылына келген болатынбыз. Енді мен қазір енді менде креатив бар. Так, қазір мен не істеймін? Қазір оның жаймен ауыл жағына жаймен жақындап көрейін де, қазір терезесіне қарап көрейінші, оның не болып жатыр екен. Так. Ат, атса, ё-моё, ат, мынау ойнамаймын мен өле өз. Ё-моё, так. Достар, все, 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 бүйтеміз, все, все. Так, достар, қазір. Так, қорыққанға көз көрмеймін, так. Ой, ойнай берші, мынау атпай ма, ё-моё, не істеп жатыр мынау кәдімгідей? Ауырады ғой, ай, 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 ай. Так, достар, қазір. Так, давай, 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 қазір өзіме достар керек зат Так, не болып кетті? Ё-моё, так. Так, ё-моё, мен үйімді қайталап жүр, ё-моё, кішкене. Так, кішкене жер алып. Ё-моё, неме қайдан жүр мынау? Так. Қазір достар біз қазір мен енді зеле невидимость істеп алайын, яғни енді көрінбеу керек қой, не дегенмен. Так, өстеміз, все. Мына үйім жанып жатыр мен. Айбай, ноутбугым. Так, так, сүт қайда? Сүтті аламыз, все, болды, бәрі тема болып тұр. Так, Рунин қайда екен ол? Рунин, Рунин қақта? Айбай. Достар, міне жүр ғой, Рунин. Так, бір екі рет бүйтіп ұрып қояйық. Не болып жатыр мында? Так. Ауырамын мынау, үй, мен үйім ауырайын дедім, немене өле? Так, достар, тағы не бар? Давайте қазір мен енді оның жаймен бүйтіп үйлерін тесіп көрейін. Қазір ол не істейін деп жатыр ол? Үйім. Уф, ё-моё. Так. Шығып, жұмыс істеп көрейікші кішкене болсын, ё-моё. Достар, ол естіп тұрғандарыңды, короче, огородты істеп жатыр, қазір кішкентай істесін. Әзір ештеңеден, короче, қорықпай тұр деген ойдамын. Так, осылай, осылай бәрі тема болып тұр. Біреу жүр ма? Бүйтіп, достар, біреуін лақтырып жібереміз. Так, не болды? Так, жо, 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 Бірдеңе достар. жарылды ғой. Қазір бұны емес, мынаны лақтырамыз, достар, бүйтіп, бүйтеміз. Ей, мынау жерді жармай ма не? Ой, достар. Так, қазір мында Неме бағана- жарылып отыр, мына жерде, ё-моё. Так, Бомба түсіп жатыр ма, метеорит түсіп жатыр ма? Так. Так. Достар, анау кәдімгідей Огородный қорқып жатыр, так. Маған достар қазір жарылатыны керек қой Так, маған. Огородный тетіс жатып тұр ғой. Өшір қойдым да. Қойшы. Ой, туғыстар, Тез. мынау дейтін. Маған, короче, нормально автомат тауып алу керек, өйткені. Так, достар, короче, қазір. Так, автоматты әлі іздеп жатырмын, достар, өзіме керегін. Так, опа, мына базука дейтін жару керек қазір. Достар, анау. Айбай! Ә, Ё-моё! достар, көріп тұрғандарыңдай. Ё-моё! Ё-моё, не болып жатыр мына Қазір жерде? қасындағы ана жителдер, Так, достар, өлтіріп тастайтын боламыз. Айбай! Так, жедел өліп қалды, жедел, тұр, тұр, давай, тұр. Мә, мен сені дос қазір. болып едім ғой. Қазір уже мына жаймен, жаймен бүйтіп Айбай! мына жақтағы да, достар, ауырын жаймен, жаймен жара берейік. Айбай! Ойбай, айбай, айбай. Метеорит жарылып отыр ма, не? Так. Так, мен өзім заттарымды алайын. Үйін өртейтін боламыз жаймен, Так. достар. Ема, менің үйім өртеніп жатыр ғой, ё-моё. Қазір Так, қой, шамы, достар, өртенбе. подарка болсын бір Айбай. кішкентай болған. Достар, осындай шелек лақтырайық. Айбай, шелек. Айбай. Мына жерде су бар екен. Так, опа. Ойбай. Так. Ойбай. Қазір, достар, оған дейін мен, короче, бүйтіп үйін жағамын да. Шамалы, достар, бұған да шамалы Ей, көмек болсын ей. енді, иә. Өйтіп шамалы, достар, көмек Айбай. болғаны сол үшін. Херобрин екен ғой, достар, ұмытып кеттім Үйім ғой. жанып жатыр ғой, ё-моё. Өзіме өзі, короче, күтеді. Все, так, все, үй жанып жатыр, достар, қазір енді бұны қазір не істейміз біз? Видео бастаймын, так. Так, достар, короче, біз қазір тайм серінес, жоқ, бұндаймыз, так, қазір. Weather rain дейміз, достар, яғни жаңбыр жаудыратын боламыз. Кішкене жаңбыр жаудырып шамалы. Әдемі болсын деген ғой. Жоқ, достар, че-то жаңбырда. Е, неме жаңбыр жауып отыр? Айбай. Айбай. Неме жаңбыр жауып кетті аяқ астынан. Жаңа ана күн ашық еді ғой, ё-моё. Достар, Е, бүйтіп ұрамыз. Кімсің не? Ай, ай, Бірден ай. жоқ болып кетеміз, достар. Мынау тағы да, ё-моё. Қайтып қалды, ей. Жоқ Қайдан? болып кетті ғой, достар. Қайтып, мына шамалы ала тұрайыншы, өйткені, достар, че-то дұрыс көрінбей жатыр. Ё-моё, қайтып қалды ма? Қазір, достар. Так, ё-моё. Херобрин жүр ма или көзіме елестеп жатыр ма? Бүйтіп, достар. Так, ешкім жоқ сияқты бірақ. Айбай, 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 үйім. Қашамыз, қашамыз, Айбай. қашамыз, қашамыз, қашамыз. Ама, Все, достар. Так, қазір. Үйім өртеніп жатыр ғой, ё-моё. Қазір бүйтеміз де, достар, қазір біз. Айбай, үйім, айбай, айбай. Мама, ойбай, не болып кетті? Достар, міне, өйт Ай, тыпа лақтырып жатырмын, яғни қазір тағы Уф. да аспаннан лақтырып көретін боламын. Айбай, айбай, Все, айбай, все, все. айбай. Так, қазір, достар, тағы не бар? Мына жительдерін қайтып өлтіріп тастайыншы да, пайдасы жоқ. Ё-моё, е, е, жительдермен өлмеңдер. Мен сендермен дос болып едім ғой. Е. Достар, анау жылап жатыр, жылап. Так, қазір. Так, тағы не бар, достар, жасайтын? Так, енді мен қазір Так, не Бұл болып жатыр мына жерде? Ё, полиция жақынбасам, так, номер қайда? Так, 102. Не Так, болып достар, жатыр короче, ауылда, ё-моё, яғни не өліп қалған істеймін? адамдардың скелетін алып алайын Жительдер және де қазір мен жатқан жас. өзіме Өй, осылай қан алып аламыз. Так, так, бүйтеміз де, қазір мына жительдердің, достар, қастарына Так. бәрін қойып шығатын боламыз. Так, осылай, осылай. Достар, Ойбай, типа өліп ойбай. жатқан адам сияқты. Уф, ё-моё. И мынаны бүйтіп тыпаға тыпаға Мен отыра беретін ауылым боламыз. не болып кетті? Метеорит жауып кетті ма? Айбай, айбай. А! Ё-моё, мынау немене? Так, Так, достар. түсінбедім, мынау немене? Так, Так, мынау жительдердің труптары ма, немене? Бүйтеміз, достар, қазір біз Ё-моё, енді так, мен кеттім, болды мына ауылдан. Мына, достар, типа Мына мынау ауылдан үстінен қашпасам қазір болмайды мен. бүйтіп біз үстінен, короче, қан сияқты жаудыратын боламыз, достар. Заттарымды алайық. Так, бүйтіп мына жақтарға бүйтіп қойып кетейін. Осылай, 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 осылай. Мынау неме жауып отыр? Так, айбай. Қан жауып отыр ма, немене біледі? Достар, қазір мынау дейтін қазір Айбай, жылап айбай, жатыр, кеттім. жаман қорқып жатыр, достар. Қазір Ё-моё, не болып кетті менің ауылым? Әп-әдемі ауылым түсті. Все, все, достар. Енді, достар, бұған енді пранкін айтатын болатын шығармыз қазір. Мынау шамалы орман жаққа қарай қашсын. Сол кезде айтатын боламын, достар. Оған дейін жаймен артынан қарай берейік. Так. Эх, қайран ауыл, кеттім мен, болды. Шаршап кеттім. Ей, қаяққа баратсың, ей? Тоқта. Е, тоқта, тоқта, тоқта. Е, Руни, не, бұл мен ғой. Вообще, Флекси. кетіп бар сен, қара бересің. Кет қума, мен Флекси, міне, жаңа Ешек. пранк қой, ей. Саған пранк істеген болатын, яғни. О, есалам, мал, черт, ешек, черт. Ал, Баса, короче, бағанадан бері саған енді Херобрин болып пранк істеген болатын. Енді не дегенмен саған енді ауылыңа күнде келіп жатқан жоқпын, сондықтан бір келе сені пранк істеп кетейін деген ғой. Ал, енді ананың бәрін, ауылдың жителін бәрін төлейсің сен бар ғой, мен Енді сен жақын достарымды өлтіріп тастадың ғой сен. Енді сен, короче, видеодасың, енді видеодағы балдардың бәріне айтып кет, видео аяқталды, анау мынау деп. Е, Флексидің жазушылар, короче, мен арнама жазылып кетіңдер. Короче, бұл ешқашан менің ауылымды құртып тастады кәдімгідей. Сол үшін маған жазыласыңдар. Достар, короче, бізде осындай керемет видео болған болатын. Ал, достар, сендермен болған мен, Флекси, және де Ронин. Ал Ешек ендеше, давайте.